Армысыздар, құрметті телекөрермен, оңтүстік телеарнасында онлайн радио бағдарламасы эфир тізгінде мен Серғали Жарылқасынов. Хабарымыздың негізгі тақырыбы күні кеше ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнайы үндеуінде Қазақстан Республикасының қарулы күштері туралы кеңінен айтылды және нақты тапсырмалар берілген болатын. Сондықтан бүгінгі біздің басты тақырымызда дәл осыған байланысты болып отыр. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының қарулы күштері ардагерлері қоғамдық бірлестігінің Шымкент қаласы бойынша филиалының төрағасы Серікбай Оңбаев мырза бүгін бізде қонақта. Сонымен қатар Тәжік-ауған соғысының ардагері Жансейіт Аманқұлов бүгін бізде қонақта. Ассалаумағалейкум. Енді тілімізге тиек еткенде күні кеше өздеріңіз жақсы білетіндей Қасым-Жомарт Тоқаев көптеген мәліметтерді тапсырмаларды берген болатын және осы бойынша нақты жауапты мамандар бүгінде қызмет етіп жатыр. Енді солардың ішіне ең негізгісі, әрине өздеріңіз білетіндей, ол тәуелсіздіктің негізгі тұғыры ол қазақ әскер екендігі белгілі. Оны ары қарай ынталандыру үшін балаларды және жақсы қылу үшін көптеген жағдай жасау керектігін айтқан болатын. Енді осы бағытта көптеген біз тақырыптарға тоқталып өтейік. Дей тұрғанмен алдыменен мына нәрсеге тоқталайықшы, Серікбай мырза. Елдегі жағдай кімді болса да толғандырмай қоймайды, қабырғамызды қайыстырды. Дей тұрғанмен дәл осы қаңтардағы қырғын туралы айтылды, жазылып та жатыр, пікір білдіріп те жатыр, өз кезегінде саяси баға да берілетіндігі белгілі. Дей тұрғанмен өзіңіздің мынау пікіріңізді білсек, жалпы дәл осы қаңтардағы қырғын туралы қандай пікір білдіре аласыз? Мынау Ақтау қаласынан басталған газдың көтерілуіне қарсы халықтың наразылығы, кешке халық ұйқыға жатар алдында 60 теңгеден тұрған газ таңертең ұйқыдан тұрғанда 120 теңге болып кетті. Ол Ақтау қаласының наразылығын білдіріп халық алаңға шығуға мәжбүр болды. Оны жаңа теңіз, одан кейін жаңа өзен халықтары қолдап бүкіл Қазақстанға шаршып кетті ары қарап. Алдында тек бейбіт бағыттағы шерулер деп айтқанымен, бірақ Тоқаев мырзаның өзі айтқандай президентіміз, жоғарғы әскери бас қолбасшымыз 20 мыңға жуық басқа елдің арандатушы элементтері, террористтер қару қолданып біздің әскерлерге қарсы бірнеше шығындар болды. Оны өзіміз көріп жатырмыз. Сол бүкіл Қазақстан халқына, қайтыс болған офицерлер мен жауынгерлердің жанұяларына, қайтыс болған азаматтардың жанұяларына, Шымкент қаласы әскери ардагерлер атынан қатты қайғырып көңіл айтамыз, сіздердің қайғыларыңызға ортақпыз. Ал екінші жағынан мынау Бауыржан атамызды пір тұтып бүкіл дүние жүзінің әскери оқу орындарында оқиды ол кісінің тактикасын, спираль деген тактикасын. Сонда Бауыржан атамыздың айтқан сөзі бар еді бұдан 75 жыл бұрын: тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген құл болмайды деп. Міне сол қағиданың осы күнге арналып әдейі айтылғанда екенін көзіміз жетіп отыр. Неге? Өйткені бірінші күннің өзінде 60-қа жуық жаңағы қорғаныс саласының ардагерлер, әскерлерінің техникаларын қиратып отқа жағып жіберген болса, екінші күні оларға қарсы қарулар да қолдана бастады. Оны алысқа барудың керек жоқ. Өзіміздің Шымкенттің өзінде қаншама арты қайғылы оқиғаларға алып келді. Сондықтан мен халықты бекең болуға шақырам, арты жақсы болсын, мұндай қайғылы оқиғалар қайталанбасын. Өйткені ертең сол қиратқан техникамыз, қиратқан үйлер біздің өзіміздің қалтамыздан төлеген жарнаның есебінен жаңағы қалпына келтіріледі. Сонда кім бұдан ұтты, кім ұтылды? Бұдан жаңағы террористер ғана ұтты, халық, қарапайым халық пен мынау бейбіт өмірде өмір сүріп жатқан адамдар бірде біреу ұтқан жоқ. Зардап шекті. Ол біздің қалтамыздан қайтадан келіп соғатын нәрсе. Сондықтан мен халықты ауыз біршілікке шақырам. Ол ауыр біршілік болған жерде тірлік болады, оны ұмытпайық. Сол уағында ата бабаларымыз білектің күшімен, найзаның күшімен бізге осы қаншама жерлерді алып берген, оны бейбіт өмірге деп қамтамасыз еткен, біз сол бейбіт өміріміздің өзіміз шарқын бұзып қаншама арты қайғылы оқиғаларға алып келіп жатыр. Сондықтан айналайын халық, бекем болайық. Әр уақытта мынау ненің айдап салушылардың шырмауында кетіп халыққа айтқан басқа да жаман сөздеріне еріп өкіметке қарсы шығып басқа да нәрселерді жасамайық. Өйткені бұның арты неге соғатынын көріп отырсыздар. Кеше біздің енді шымкенттіктерге өте ұят нәрсе, мынау бірнеше азаматтар Түркістан облысынан
пост, блокпосттарымызда ұсталып жатыр. Ішінде өзінің үйінен тонағандай қаншама дүние мүліктердің бәрін машинаға толтырып салып алған, ноутбуктері бар, телефондары бар, соткалары бар, соның бәрін үйіне алып кетіп барады. Айналайындары ол да біреудің көз жасы ғой, бір жанұяның ол да сол магазинді ашқан кезде осы магазиннің арқасында напақа тауып семьясын, жанұясын асыраймын деп отқан нәрсе ғой. Оны қиратқандар аз болғандай, олардың да көп нәрселерін өртеп жіберген. Өкінішті, өкінішті. Дұрыс айтасыз, расында да қайбір қазақ болса да, бұл енді жанын ауыр тигендігі белгілі. 4-ші қаңтарда қатты қырғын басталды, 4-5-і мына 6-ші қаңтарға дейін созылды, иә. Сол мезетте мына Жансейіт мырза, өзіңіз Қазақстан Республикасының азаматы ретінде және қарулы күштердің мына ардагері ретінде өзіңіздің қандай көзқарасыңызды білдіресіз? Мынау енді біріншіде мынау Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлы президентіміздің жарлығымен және мынау Шымкент қаласының Мұрат Айтенов әкім мырзаның жарлығымен департаментпен бірлігі отырып шаралар істеп жатырмыз бәріміз. Бізде мынау Шымкент қаласының ардагерлері қатты алаңдауда. Мынау өзіміздің мынау шырайлы Шымкентімізге жаңа босқындардың жаңағы алауыздықтардың кіріп кеткеніне мынау әр адам өзінің жаңағы несін айтуы хақылы ғой. Енді біз ойын білдіруге ғой, иә, ойын білдіру хақылы ғой. Соны айтамыз, бейбіт неге шығамыз деген үмітпен шыққан халықтың арасына кіріп, араңдатып қанша шығын келтірді. Соны біздер өзіміз жаңа ардагерлер өткенде 7-ші күн 7-ші қаңтар күні жиналып алаңдап өзіміз штат құра бастаған Сәкен өз куә міне. Сөйтіп бізде осы жастарды мынау өзім ойым жастарды сабырлыққа шақырып мына ардагерлер халықпен бірге екенін көрсетіп мына ешқандай алауыздыққа ермей Шымкентіміздің тазалығын сақтай мына ғимараттарға ғимараттар тонамай сабырлыққа келсін деп біраз шараларды істеп жатқан жайымыз бар енді. Жақсы. Қазір уақыттың өзінде Шымкент қаласынан кіреберістердегі барлық блокпосттарда өздеріңіздің мынау тәжірибелеріңізбен бөлісіп, соның басқасында жүргендіктеріңізді біз көрермендеріміз жақсы біледі. Бұл тұрғысында да біз кеңінен талқылайтын боламыз. Дей тұрғанмен, бұған дейін тағы да бір сауалым. Бүгінгі нақты біздің тақырыбымызда дәл кешегі осындай жағдайдан кейін де мынау ел президент Қасым Жомарт Тоқаев арнайы Қазақстан халқына үндеуін жариялады. Сол үндеуде жаңа жоғарыда айтып өткендей басты негізгі мәселелерді айтты. Соның ішінде ең негізгісі дәл осы қарулы күштердің күшейту керектігін және кейінгі кезде балдардың әскерге қайта ынталандыру керектігін жақсы айтты. Ал енді қазіргі уақытта шынында да біздің балдарымыз неге ынталы емес, неге белсенді емес, сіздің ойыңыз? Мынау бір жерде президентіміз әрі Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің жоғары бас қолбасшысы Кемелұлы Тоқаев мырза өте дұрыс айтты. Өйткені мына қарулы күштерде қазіргі таңда келісім шарт бойынша қызмет атқарып жатқан азаматтардың жалақылары 70 мыңнан аспайды. Сондықтан бірінші көтерілген мәселе бұл жалақыларын дұрыс деңгейге дейін көтеріп, ертең сол әр келісім шарт бойынша қызметкерлер сол алған жалақысыны арқылы жанұясына да жақсы жағдай жасауына мүмкіндік беру. Ал екінші жағынан президентіміз мынау қазіргі таңда бізде арнайы жасақтардың жоқ екенін айтып өтті. Неге? Өйткені көп жағдайларда біздің әскери бөлімдердің ішінде мұндай алға мақсаттар қойылған жоқ еді. Ал қазіргі таңда мынау ұлттық ұланның шамасы жетпеді. Өйткені ол бір мезгілде барлық тесіктерді жабу мүмкін болмады. Сондықтан қарулы күштердің әскерлерін де жұмылдырып қолдануға мәжбүр болдық. Қазіргі таңда Шымкент қаласының өзінде 7-1-де блокпосттар дайындадық. Сол блокпосттарда біздің әскери бөлімнің, әскери полицияның, ұлттық ұланның жауынгерлері қолдарында қаруларымен біздің елдің бейбіт өмірін қамтамасыз етіп жатыр. Сондықтан мына ертең Алла жар болса, мынау Семей, Сынақ, Чернобыль ардагерлерінің ұйымдастыруымен осы 7 блоктағы орналасқан жауынгерлерге күндіз сағат 12:30 бірге ыстық тамақ ұйымдастырып жатырмыз. 300 адамға
сол ыстық тамақтардың бәрін ертең блокпостарға таратуға атсалысып қатысамыз, апарып таратамыз. Сондықтан, мынау халық пен армия бір деп айтатын баяғыдан ата-бабадан қалған сөз бар. Сондықтан, бізді бөлуге болмайды. Біз сол халықтан шыққанбыз, сол халықтың ұлымыз, халықпен біргеміз. Әр уақытта елдің тыныштығын, бейбіт өмірін қамтамасыз етуге атсалысамыз. Өйткені біздер армияның статусын, армияның қазіргі деңгейге жағдайын көтермесек, басқа елден, Франциядан, Америкадан келіп біздің армияның жағдайын шығып ойламайды. Сондықтан халық, армия бірге, біз әр уақытта елдің қорғанышымыз, оны жаңағы жоғары бас қолбасшымызға уәде етеміз. Бүкіл қарулы күштердің ардагерлері, оның ішінде Шымкент филиалының ардагерлері толығымен президентімізді қолдаймыз. Бүгін айтқан жолдауындағы барлық сөздер анау терең жүректен шыққан сөздер. Сондықтан бұл егер халықтың ортасында пайдаланып, ары қарап қолдауын тауып атса, біздің ел айналдырған 5-6 жылдың ішінде алдыңғы қатарлы елдердің біріне айналатынына көзіміз толық жетеді. Иә, расында да Қазақстан Республикасының тәуелсіздік алған алғашқы жылдарынан бастап қарулы күштерге аса мән бергендігі белгілі. Енді ол айтпаса да белгілі ғой. Ел тәуелсіздік сақтап қалу бірден бір ол өзінің әскеріне тығыз байланысты. Енді Жансейіт Мырза, сізден сұрағым келіп отыр. Өзіңізде әскерде болдыңыз, әскерде қатарда сап түзедіңіз, одан қалса мынау Тәжік-ауған соғысында болдыңыз. Ал енді сол мезеттегі сол сіздердің қаруластарыңыз, сіздердің сол кездегі дос-жарандарыңыздың сол кезде әскерге деген ынтасы мен қазіргі жас балдардың ынтасының айырмашылығы неде болып отыр? Енді неге қазір біздің жас балдарымыз әскерге баруға қашқақтайды? Енді мен өз ойым, өз пікірім. Мысал біздер әскерге барған кезде білмейміз, енді өз пікіріміз біздің замандасымыз, мысал әскерге барған кезде бірінші айта кетейін деген мына қазақтың жігіттерінің жігерлігі. Мына қазақтың жігіттері қай жол сапарында жүрсе де, мынау адам елдің басына санбасын, соғыста болса да ешқашан жолдасын тастамайды. Соған нақты сенім мен айта аламын. Өйткені мен енді біздің сол кездегі бірге қарулас бауырларымыздың бәрі намысшыл болған, жаңа бұйрықты бұлжытпай орындау болған. Біздерде енді сол дайындап апарған кезде сол 97 жылы бәрімізде 18-19 жаста болғанбыз. Бірақ қанша дегенмен жас болған екенбіз. Сол Душанбеге түскен кезде, тура осындай переворотты көрген кезде біздің біраз масымыз басылған рас. Одан кейін часқа барғаннан кейін қайтадан бізге мотивация беріп, өзімізге офицерлеріміз ары қарай өзіміздің немізді атқардық, борышымызды. Бірақ енді қазіргі жастар енді мен мынау ойлаймын, қазір электронның дамыған заманы, жастардың бұларға кемшілік болып жатқанына патриоттық несі санасын жақсылап құю керек оларға. Мына еліне деген, отанына деген, отан отбасыдан басталады ғой. Егер отбасында ата-анасын жаңағы яғни сыйламай өскен бала ешқашан ертең үлкен қызметке сайлауға болмайды ол жігіт. Өйткені ол отбасын сыйламаған ел отанын сыйламайды. Отан сатып кетеді ол жігіттер мысалы. Соны нақты түсіндіріп батыр ағаларымызды, соларды қандай ерлікпен ерліктерін көрсеткен, соны қайта-қайта тарихқа үңілуін нақтылап айту керек олар. Тарихқа үңіліңдер деп жаңағы интернетке емес, сондай батыр апаларымыз болған біздің. Сол сияқты соларды көп біздер жаңағы айтып отсақ жастарға, жастардың беті бері қарап қызығатын шығар, еліне қызметі өтуін жігерлене түсетін шығар деп ойлаймын өзім. Қазір бәрі интернетке кіріп кеткенде қазіргі заманның батыры жұлдыздар болып кеткен. Қазір қайсы жұлдызды, қайсы әншіні айтсаңыздар беске таниды. Мысалы біздің батырларымыздың қайсысын айтып көріңіз, танымайды, естімеген, білмейді дейді жастар. Ұялмайды айтуға, қызармайды да. Сол сияқты сол тарихқа үңілдіру керек меніңше. Дұрыс айтасыз. Әрине, әр бір істің екі шеті болатындығы сөзсіз, бірақ енді көпке топырақ шаша алмаймыз.
патриоттық азаматтар да, өскелең ұрпақтар да өсіп келе жатыр. Бірақ енді өзіңіз айтпақшы, сананы жаңғырту керек, ары қарай оны дамыту керек, патриоттық сезімді ұялату керек, құйдыру керек санасына. Бірақ енді Серікбай мырза, өзіңіз әрине сол тәуелсіздік алған алғашқы жылдан бастап мына қарулы күштерде қызмет еттіңіз. Бүгінде мынау құрметті ардагерсіз. Дейтұрғанмен сол Қазақстан Республикасы тәуелсіздік алған алғашқы жылдардағы қарулы күштерімізбен дәл 30 жыл өткеннен кейінгі қарулы күштеріміздің техникалық базамыз, я болмаса басқа да жағдайымыздың қаншалықты біз дамыдық, қаншалықты өстік, өзіңіздің көзқарасыңыз білдіріңізші. Сонау 1991 жылы Қазақстан Республикасында қорғаныс комитеті құрылып, оның тұңғыш төрағасы болып генерал-лейтенант Тұрмағамбетов Сағадат Қожахметұлы тағайындалған еді. Міне, содан бері биыл 7 мамырда, құда қаласа, Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің құрылғанына 30 жыл толғалы жатыр. Ол кездегі қарулы күштер мен қазіргі таңда қарулы күштерді салыстыру мүлдем мүмкін емес. Неге? Техникалық жағынан дамыған қазіргі таңда қарулы күштер, бронды техникалары, жаңағы танк, авиация техникалары, одан кейін соғыс теңіз флотының корабльдері бәрі 30 жоғары деңгейде. Өйткені жыл сайын өтіп атқан танк жарысы, ұшқыштар жарысы, атқыштар жарысы, мергендер жарысы, артиллерия жарысынан дүние жүзі бойынша 37-39 мемлекет қатысқан мемлекеттердің ішінде қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қарулы күштері артиллериядан, мергендік жарыстан өте жоғары деңгейде болып бірінші орында алып келатырмыз. А қалған ұшқыштар, соғыс теңіз флотының жарыстарынан, басқа танк биатлондарынан екінші орынды уже бірнеше жыл бойы 4-5 жыл қабатынан ұстап келатырмыз жоғары деңгейде. Баяғыда біздің кезімізде үлкен арнайы жасақтардың жарысы болған еді 95-ші жылы. Сонда Или полигонында болды. Сонда Қазақстанның ешқандай качок демес, анау шетелдіктер сияқты здоровый шварцнегерлер демес, жас капитандарымыз 87 километр жүгіріп, барлық 17 номинациядан дүние жүзі бойынша бірінші орын алды. Сонда Францияның генерал-лейтенанты трибунадан былай деп айтқан еді. Мен қазақ сәйгүлік аттары, жылқылары туралы тарихтан білетін едім. Бірақ қазақ жігіттерінің өздерінің сәйгүлігінен кемес екеніне көзім жетті деді. Біз оны кезде таңғалдық, бұл қайдан бұлай шығарып отыр, причем қазақтың аттары деп. Сөйтсек, Францияға қазақтың батырлары Наполеонды қуып, Москваны жаудан босатып, бытшытын шығарып, Парижге дейін барған екен. Міне, сол кезде біз білмей келген дүниені кейіннен бірақ білдік. Сондықтан қазақтың батырлары әлі өлген жоқ, бар ішімізде талай-талай батыр азаматтар. Сондықтан отанды қорғауға біз әрқашан дайынбыз. Өйткені ол техниканың өзі қолынан ештеңе келмейді, өзінен өзі істемейді. Ол техниканы жете меңгерген адам ғана сол техниканың құлағында ойнап, сол техниканың барлық мүмкіндікті шығарып, қысып ала алады. Ал егер адам факторы болмаса, ол техника үшін тұрған темір, ол ештеңе де келмейді. Сондықтан действительно қазіргі таңдағы Қазақстанның қарулы күштерінің дайындық деңгейі, жаңа айтып өттім ғой, бүкіл дүние жүзі бойынша бірнеше номинациядан жоғары сатыда келеді. Бірақ енді бастапқыда сонау 1992 жылдар, 93 жылдары өзіңіз айтпақшы, кадр мәселесі үлкен мәселе болды. Өте қиын болды. Ол сол кезде өткені барлық елдің келіп бізде қызмет етіп отырған Молдован бар ма, Литовец бар ма, орыстар бар ма, чемодандарын жинады да елдеріне қайтты. А бізде әскери бөлімдерде солдаттар түгіл офицерлер де жетіспейтін жағдайға жеттік. Міне сол кезде жаңағы айтып өткен Нұрмағамбетов армия генералы, халық қаһарманы, кеңес одағының батыры, ол кісі шешім қабылдады да мынау 3 айлық офицерлер курсын ашты. Ол колледж техникум бітірген бала азаматтар келіп 3 айлық курстан кейін кіші лейтенант атағымен әскерлердің офицерлік кадрларының жетіспейтіндігін орнымен толығымен толықтандырды. Міне сол кезде жаңағы генералдың көрегенділігі бұл тек сонау сұрапыл соғыс жылдарында Ұлы Отан соғысында қолданған тәсіл, үш айлық курс деген. Ускорный курс дейді. Міне үш айлық курсты бітірген лейтенанттар қазіргі таңда ортамызда генерал шенінде әлі де қызмет атқарып жатыр. Сондықтан ол кездегі қиындықтар действительно өте қиын болатын. Өйткені жаңағы солдаттардың дер кезінде киімдерін қамтамасыз ету, олардың тамақпен қамтамасыз ету, ол мынау өздеріңіз білесіздер, ол кезде газ да жоқ, свет те жоқ. Әр үйден бір-бір
квартирадан шығып тамақ дайындайтынбыз. Міне соның бәрі артта қалды. Құда қаласа, міне 30 жылдық мерей тойы келатыр қарулы күштердің. Сондықтан бәріміз қарулы күштер қолдау көрсетіп, президентімізге, жоғары әскери бас қолбасшымызға, ол кісінің алға қойған мақсаттарын орындауға көмектесуіміз керек. Иә, жақсы. Мынау енді блокпост деген дүниені сөз тіркесін біз осы алғашқы пандемия кезінен қалыптаса бастады. Мынау пандемия кезінің алғашқы күндерінде блокпосттар қойылды. Блокпосттың не екендігін оның барын сезді қарапайым халық. Одан кейін бертін келіміне екінші төтенше жағдай басталғанда тағы да блокпосттар қойылды. Осы жерде ыстық тамақ тарату, ол жердегі әскери қызметкерлер қандай жағдай жасау керектігін басқасында өздеріңіз жүрсіздер. Енді Жансейіт мырза, жалпы блокпосттағы тағы да қандай жағдайлар, қандай фактілер тіркеліп жатыр? Мүмкін жаңағы ұрлық-қарлық, я болмаса қару-жарақ тасу, я болмаса бір бейберекетсіз тәртіпсіздіктер жағдайларда сол блокпосттарда анықталып жатыр ма жалпы? Енді біздің Шымкент қаласында ондай фактілер әлі тіркелген жоқ. Енді тіркелмей ақ та қойсын. Иә. Ондайдан аулақ қысын Алла. Мынау енді сәкең айтып отыр, Түркістан облысында сондай жаңағы өзін жаңағы біреудің мүлкіне қол салып алып кеткен жас балдарды ұстап, соларды неғып атыр деп енді. Қазірше тыныш, ешқандай алаңдайтында не жоқ, жағдай жоқ деп ойлаймын. Сондай қазір жағдайлар. Енді Серікбай мырза, ары қарай өз толықтырып өтіңіз. Жалпы қазір уақытта нақтылап өтейікші тағы да. Шымкент қаласында қанша блокпост бар? Шымкент қаласында қазіргі таңда облыс орталықтарының қарым-қатынастарына бөгет есебінде 4 блокпост қойылды. Қосымша аудандарға Сайрам, Леңгірді жаққа шығатын жерлерде 3 блокпост. Барлығы 7 блокпост бар қазір. Ол блокпосттардағы тұрбатқан біздің әскери бөлімнің жауынгерлері, әскери полицияның қызметкерлері, ұлттық ұланның жауынгерлері. Олар жаңағы әскери полицияның ұйымдастыруымен блокпосттар 24 сағат бойы қызмет атқарады. 24 сағаттан кейін басқа смена кеп, оларды ауыстырып, мына смена әскери бөлімге қайтадан қайтарылады. Сондықтан ол жердегі әскерилердің өмірі мынау күніге кеше біз мынау Түркістан бағытына шығатын Бадам көпірінің алдындағы блокпостқа бардық. Ол жердің өзінде 150-100 машина жиналып қалған. Өйткені әр машинаның багажнигін ашып тексеру, әр машинаның ішіндегі нелердің бәрін тексеру, арнайы жаңағы иттердің несімен тексеру, исшіл иттердің. Оның бәрі уақытты алады. Сондықтан мынау халықты сабырлыққа тағы да шақырамын. Өйткені ол жерде асықтыруға болмайды. Түсіністікпен қараса, иә. Иә. Ол асықтырған кезде байқамай бір машинадан болмаса бір машинадан қару жарақ па, басқа да жаңағы мародерство дедік қой, магазиндер тонаған нәрселер өтіп кетуі мүмкін. Сондықтан біз осы өзіміздің блокпосттарда ұстадық, кстати, жаңағыларды. Ол қарап отсаңыз, Алматының блокпосты кеткен, Тараздың блокпосты кеткен, бізге келген Шымкенттің блокпосттарын ұстап отырдық. Кеше Жетісайға шығып жатқан жерден ұстадық, и Түркістанға кетіп бара жатқан мына уақытта. Қазақта айтады, бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Мен бір қуанарлып отқаным, дәл ардагерлер де қорғаныс саласының ардагерлері, қарулы күштердің ардагерлері қолғабыс етіп, міне өздеріңіздің міне күштеріңізді барынша жұмсап жатсыздар. Енді Түркістан облысы бар, басқа аудандар бар, ол жерлерде де қарулы күштердің ардагерлері бар. Олармен байланыстарыңыз қандай қазірде? Бізде арнайы чатымыз бар. Сол чат арқылы бүкіл Қазақстан бойынша 14 облыстық және 3 қалалық ардагерлер филиалдары бар. Олармен чат арқылы тығыз қарым қатынастамыз. Жаңағы айттық қой, түндігі патрульге шығып жатырмыз қазір. Түнгі патрульде жаңағы Афган соғысының ардагерлерімен бірге барлық саланың ардагерлері араласып, түнгі патруль, ол патруль түнгі сағат 11-ден таңғы 7-ге дейін қызмет атқарып жатыр. Сондықтан бұның бәрі деген халыққа қолғабысымыз, көмегіміз. Сондықтан бізбен халық бірге болғандықтан біз халықтың тыныш өмірін қалаймыз. Сондықтан осы тыныш өмірге қолғабысымыз бізден тиіп жатқан. Иә, отан үшін отқа түс күймейсің дейді кешегі бахадыр батырларымыз, иә. Енді мынау бізге де берілген уақыт өз мәресіне таяп келеді, бірақ енді екеулеріңізге ортақ сауал немесе пікірлеріңізді білгім келіп отыр. Бұл әсіресе жастар үшін өте маңызды. Мынау отанды сүю, отанды құрметтеу, отанды қорғау деген осы ұғымдарға
тағы да қандай сіздер анықтама берер едіңіздер? Және жас буын өкілдері дәл осы отанды сүйіспеншілікті ары қарай дамыту үшін, болдыру үшін ата-аналар әсіресе не істеу керек? Өзіңіздің. Өте орынды сауал. Себебі бір ғана Шымкенттің өзінде 212-ден астам мектептер бар екен. Анау баланың тәрбиесі бесіктен басталады деп тегін айтпайды. Сондықтан біз тәрбиені мектеп жасынан, ноу, 0-ші класқа сыныпқа барғаннан, 1-ші сыныпқа барғаннан бастауымыз керек. Бұл салада қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің ардагерлері көп жұмыстар атқарып жатырмыз. Оның бірі мынау мектептердің барлығында клубтар ашып жатырмыз. Жас артиллерист, жас мота атқыш, жас шекарашы, жас сарбаз, жас бүркіт деген сияқты. Жақында ғана 66-ші мектепте бұрын бұған дейін жас сарбаз сыныбы болған болса, мынау шекара қызметінің қолбасшысының ұсынысы бойынша 66-ші мектептен Қазығұрт мөлтек ауданында жас шекарашы клубын аштық. Қазіргі таңнан барып балдар форма киіп, әскери болғысы келіп, еліктеп жүргендіктен оларға қарап басқа оқып атқан балалар да еліктейді. Сондықтан біздің тәрбиеміз беріп атқан, патриоттық тәрбиеміз беріп атқан, оларды болашақта отанды қорғауға дайындайды осы кезден бастап. Сондықтан жаңағы айтып өттік қой, отан үшін отқа түс күймейсің деп. Міне, болашақ біздің отан қорғаушыларымыз солар. Сондықтан біз бәрі білетін дүниемізді сол жастарға үйретіп, оларға дұрыс бағдар беріп, отан қорғауға дайын болуына әрқашанда өз үлесімізді қосамыз. Оның бірі мынау жақында ғана үлкен онлайн режимде бүкіл Қазақстан бойынша жарыс болып өтті. Ол жарыстың нәтижелері бойынша Ленгірден команда Төлеби ауданының бүкіл Қазақстан бойынша 1-2 орынды алды. Ол дегеніміз біздің Шымкенттің мектептің, аудандардың мектептерінің балдарының тегін нан жеп атпаған ата-аналарын көрсетеді. Өйткені 5-6 сыныптың балдары қанша жоғары деңгейде екендерін өзін көрсете білді. Айбын әскери патриоттық жиын ғой. Жақсы. Жанзейіт мырза. Иә, мынау біздер мынау жастарға айтатынымыз мынау ел болам десең бесігін түзе дейді ғой мынау. Ата-аналар осы жастарды үйде жүргенде, жаңа сабаққа барғанда қатты қадағалап бақылауда алу керек. Мына өзіміз біз ардагерлігіне тәжірибе алған ардагерлер, Шымкент қаласының тәжірибе алған ардагерлер біздер жаңағы жас сарбаздармен 7 мен 9 сынып аралығында жас сарбаздармен патриоттық шараларды өткізіп жатырмыз. Мына биыл қорытындысын істедік. Мына 31-ші мектепте өткіздік, 8 мектеп финалға шыққан. Содан 68-ші мектеп 1-ші орынды алды, 1-ші жүлдені. Осы жастарға біздер жігерленуін, жас сарбаздарда қыздар аралығында жарыстар өтеді, оларға мына батыр апаларың лайықты жаңағы болыңдар деп, мына өмірде сіздер алдарыңызға мақсат қойыңыздар, мына өмірде тұлға болып қалу керек, бір тұлға болып мына келешекте мына Қазақстанымыздың болашағы мына сіздердің қолыңызда, біздердің қолымызда деп жаңағы бар өзіміздің тәжірибемізді бөлісіп отырдық. Расында да арыстанда айбатты, жолбарысты, қайратты болатын жастардың азамат болып қалыптасуына ал сіздердің мынау жүріп өткен өмір жолдарыңыз үлкен тәжірибе деп білеміз. Сондықтан да уақыт бөліп келгендеріңізге өздеріңіз үлкен алғыс білдіреміз. Жұмыстарыңызға қашанда жеміс тілегіміз келеді. Өздеріңізге творчество табыс тілеймін, айналайын. Рахмет. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі эфирде жолыққанша еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аман сау болыңыздар.